Серікзат Дүйсенғазин, айтыскер ақын, филология ғылымының кандидаты. Жалпы менің әкемнің кіндігінен өрбіген 10 бала болған екен. Оның енді екеуі, біреу кішкентай күнінде шетінепті, ең үлкен әпкеміз. Одан кейін ағамыз 13 жасында қайтыс болды. Қайғылы жағдайға ұшырады аттан құлап. Одан кейін қалған 8 біз бармыз қазір. Сол 8 баланың ішінде мен 5-шісімін. Алдымда екі әпкем, апайым дейді ғой, екі әпкем, сол екі ағам бар. Солардың қамқорлығында өстім. Енді шын айтқанда біздің әкеміз осы 8 балаға үлкен үлгі болды. Бұл болған себебі енді ол кісі өзі кеңес үкіметінің кезінде қызмет істеген кісі. Ол кезде комсомол жастар бригада істеген болады. Жас күнінде басқа қызмет істепті. Жаңағы ол кезде жаңағы рабкоп дейді ғой. Рабкоп деген қоймашы, бүкіл ауылдың жаңағы келетін дүкендері бар, сол қойма бар, соның бәрінің басшысы болған. Одан кейін сол әкесі соны атқарғаннан кейін кезінде әкесі колхоз председателі, жаңағы ауылдық кеңесінің төрағасы, кейін сол рабкоптың бастығы болған әкесіне мұра баласына қалған. Бірақ кейін бұл жұмыстан ауысып, тағы да басқа қызметтер істеп, кейін сол мал шаруашылығына ауысып, көп жылдар комсомол жастар бригадасының жетекшісі, төрағасы болды. Көп жастарға жаңағы үлгі беретін, ол заманда үгіт насихат солай ғой комсомолдарға. Жаңағы оқуға түсетін жастар, мектеп бітірген жастарды әкеп барлығын біздің ауыл мал шаруашылығымен айналысқаннан кейін соларды мал әкелетін. Қыздар, ұлдар, 10-15 жігіт, 10-15 қыз бала жұмыс істейтін, соның бәріне сол бағыт бағдар беріп тәлімгер болып сол қызмет атқарды. Қосымша ол кісінің енді жұмысынан басқа саятшы болатын, аңшы. Менің көзімді ашқаннан бері қаратай ол кісі қасында достары бар. Қылас деген кісі, Төленді деген достары болатын, бәрі сол атқа мініп. Ол кісі қазір өмірде жоқ, енді әкеміз бар. Тауарлап тарбағатай тауының қойын қонышына аралап сол саятшылық құратын, бүркіт ұстайтын, жүйрік тазы ұстайтын, өздерінің жаңағы сол бере мылтықтары болатын ескіден қалған, сонымен сөйтіп саятшылық құрып жүретін, бәйгеге ат таптайтын. Осының бір көз алдымда енді бізді бала кезімізден ол кісі тәрбиелеп, әрқайсымызға сол бір бір тай атап, әсіре соны мініп біз де сол көкпарға әкемізбен бірге барып қатысып, үлкен думан тойлар жүріп жататын, ел жайлау қойып жүретін, жайлаудың төрінде ерулік, қарлылық болады. Жаңағы көкпар беретін әр той жасаған керемет. Енді ол бір сондай сән салтанатты заман болатын. Қазақ үйлер тігіп тастап, баяғы қазақтың ауылы сияқты ескі, қазір соны сағынамыз. Сондай уақытта сол әкеміздің сол тәрбиесімен өстік. Сол әкеміздің берген тәлім тәрбиесінің арқасында мен бір жетістікке жетсем, сол кісінің тәлім тәрбиесі деп есептеймін. Енді маған ақындық қабілет те сол әкемнің қанынан келіп тұр. Әкемнің әкесі ақын кісі болған адам. Әкемнің әкесінің анасы ақын кісі болыпты. Сол әкем жағынан осы ақындық келді. Солардың жаңағы ізін жалғап, айтыстарға түсіп, өлең жазып осы жолға түстім мен де. Әкемнің мінезі жайында айтсам, әкем өте ақкөңіл, кеңпейіл, ақжүрек адам. Елге сыйлы болды, достары көп болды. Өзі жай қарапайым қызмет істесе де достары, жоғары билікте отырған адамдар ол кісіні сыйлап келіп жататын. Біздің елге үлкен жазушылар келетін. Менің бала кезімде жаңағы сол есімде осы Оралхан Бөкей ағалардың, Тынымбай Нұрмағамбетовтердің, Тоқтарқан Шәріпжановтардың, бір замандарда ерте заман Мұқағали де кепті. Кейбірінің аттарын да ұмытып қалдық. Тоқтарқан Шәріпжанов ағамыздың жазып кеткен қолтаңбасы бар кітабын әкеме жазған. Сонда мен бала кезімде сол көңілімде сақталып қалыпты, оқығам. Тоқтарқан деген кісі Ара журналының бас редакторы болған, өзі сатирик ақын, жазушылығы бар. Тоқтарқан аға жазған әкеміздің, енді біздің руымыз мал түгел деген ру, сол Аягөз өңірінде найманның ішінде өзі бір сондай алаңғасар, аңғал халық болады өзі сол рудың адамдары. Сол Тоқтарқан ағаның жазған өлеңі, ат жақсы болса ағызып, әкелмек болған қайырып, ешкімді бөліп көрмеген туыс деп жат деп айырып, мал түгелінің мақсұтқа деп жазған. Қол қойған қолтаңбасы болатын. Бала кезімде есімде сақталып қалған осы өлең жолдары еді. Әкем ешкімді бөлмейтін, үлкен мен үлкенше, кіші мен кішісе сөйлесе беретін кісі. Ол кісі әлі бар, семей қаласында тұрады, 70-тен асты карьерасында сондай кісі. Бәрімен қалжыңдасып, жаңағы жайдары. Мен енді бала кезімде білетінмін, ол кісі күресетін. Енді керемет балуан күреске қатыспаса да ауыл ішінде өзінің құрдастары мен ағайын туыстың ортасында күрестерге қатысып, соларды жеңіп жүретін. Кәдімгі балуандығы бар. Өзі де жаңағы сом тұлғалы сондай кісі әкеміз. Енді әкеміздің
жаңағы әңгімесін ол кісі алаңғасарлық көп, қылықтар көп, ол жайында ел ішінде әңгіме де көп. Оны Семей өңіріндегі, әсіресе Аягөз өңіріндегі халық өте жақсы біледі әкеміздің әңгімелерін. Сонда алаңғасар, сол өзінің көңілі қандай кең болса, сол баяғы қазақтың өзі дәстүрімізде бар нәрсе ғой біздің. Қарап отырсақ, батырлар жырында біздің батырларымыз аңғал, алаңғасар, әр нәрсеге алданып қалатын. Сол мінезі бар, арғы атасы да, атамыз да, бабамыз да сол Тұзөккен Малтыкөл деп айтады, ол кісі алаңғасар кісі болған. Соған тартқан әкеміздің бойында қасиет болатын. Оны жұрт нағыз Малтыкөл дейтін, себебі Малтыкөлдер көп енді одан тараған. Бірақ біздің әкеге, сол әкенің інісі Тұрсынғазы Рахимов деген кісі бар. Болды, марқұм болды, композитор Сәби болдым деген аты. Сол кісіге дарыған. Сондай елдің ішінде күлдіргі әңгімелер өте көп әкеміздің. Мен енді оны келешекте жинап, кітап етіп бассам деген ойым бар. Ол біреу жаңа күлкі қуып айтуы мүмкін, бірақ сол күлкі болған күннің өзінде де бұның ар жағында қазақылық нағыз, қазақы аңғалдық, қазақ кеңпейілдік жатыр. Біздің жаңа бабамыздың өзі кезінде Малтыкөл бабамыз аңға шықты дейді. Сол аңға шыққан кезде аңды қуып келе жатса түлкіні, түлкіні керек кетті. Сөйтсе мен сол інің қазып аламын деп, басындағы тымағын түлкінің іннің аузына кигізіп, ен дала, тақыр дала болғасын ат бөлетін жер жоқ, тазысының қарғысына аттың тізгінін байлап, төбесінде қазып жатқан кезде түлкі қашып шығады ғой, қашып шығып тымақты киіп кетті басына қашып. Сөйтсе оның артында тазы қуған, оның артында ат кеткен. Сөйтсе сол бабамыз соны іздеп жүр дейді. Тымақ киген түлкі көрдің бе, ат жетек деген таз көрдің бе деп. Осы біздің әкеміздің бойында бар. Әке жайлы сағаттап айтуға болады. Жаңағы өзінің саятшылығы, серілігі, жеңгелер сер жігіт дейді ол кісіні. Осының барлығы сол тал бойына қалыптасқан кәдімгі секрет тұлға әкеміз енді. Ол жаңағы аңшылығы бір бөлек, өзінің жаңағы балуандығы бар. Аздап ақындығы бар. Біздің үй өте қонақжай шаңырақ болды. Сол анамыз дастархан жиылмайды. Ешқашан да ешкім бөліп көрмеген. Әкемнің туыстарын бөліп көрмеген. Бәрі қайныларын өзінің баласындай жақсы көрген. Апысындармен тату болған. Қайнағасын, жалғыз қайнағасы болды, қайтыс болды Мұрат деген кісі. Сол кісінің алдын кесіп өткен жоқ. Өмір аға дейтін. Жаңа немере қайнағалар болды, социал деген аға болды, басқа. Қайнағалардың алдын кесіп бәрін аға деп аттарын атамай. Басынан ақ жаулығын тастамай, сөйтіп қазір қария жасына жетті, 70-ден асты ол кісі де. Бәленбай сиыр сауатын, баламызға үйден құртмай, ажырамайтынбыз. Бала кезімізде бәріміз сол уызымызға жарып, құртпайымыз жеп өстік. Бие сауатын, осының бәрін үйін бастыру үшін мен анам еді. Әкем көбінесе саятшылықта жүреді, бәрін жаңағы жасап береді, әрі қартай оны үйін бастыру жағынан анамызға тапсырады. Анамыз бәрін үйін бастырып, балаларды, 8 баланы тәрбиелеп, кім не істеу керек. Ұлдар қалай қимылдау керек, қыздар не жұмыс істеу керек, қыздар жаңа үй шаруасында, ұл балалар дала шаруасында бәріне бақыттап отырады. Анамыз болды, ақылын айтып. Анам өте шешен кісі. Сөйлеп отырған кезде дастархан басында аузында неше түрлі жаңағы біз естімеген мақалдар шығады. Анамыздың сол құлағыма сіңген мақалдар осы менің көп осы ақындығыма пайдасы дейді. Айтыстарда бала кезінде құлағыма сіңді. Енді осындай мәселелердің барлығы анам мен әкемнің енді екеуінің жарасы осыншама. Қазір 8 баласынан 30-сынан аса немересі бар. Шөмірелері де бар қазір мінекей. Осындай жағдайға жетіп жатыр. Осының барлығы татулықтың, ата-анамыздың тәрбиесінің арқасы ғой. Бала кезімізде сол жайлауда қамшы өріп, арқан есіп, жаңағы ер тұрман жасап, өмірлер құйысқан жасап, әкеміздің қасында жүріп, көп нәрсе үйрендік. Анамыздан жаңағы сол жасан құртмайы, ол кісінің бәленбай сиыр сауып, соның сүттерін тартатын, одан құртмай жасайтын. Әртүрлі жаңағы тоқыма тоқитын, іс тігетін, енді анамыз құлақ көрпелер бәрін сол тігіп жататын бала кезімізде, киіз басып жататын, бәрін сол көз алдымыз көзді көріп өстік. Біздің осы анамыздың бізге берген тәрбиесі кәдімгі қазақ тәрбие. Таза қазақ ауылда өсті, қазақ мінез адам. Сол әлім көшін дастархан жиылмайды, қонақ келсе сол бәрін қарап отырады, әрқайсысын іздеп отырады, әрбір туысының жүрегіне орын беріп отырады. Әкемнің әрбір туысына жүрегінен орын беріп отырды. Соның балалары келсе, әкемнің інілерінің балалары, әкемнің қарындастарының басқа туыстарының балалары келсе, өзінің туыстарының балалары келсе, бәрін өзінің баласы сияқты қарсы алып, соларды қабылдап, соларды басына сипап, әрқайсысына қолында барын беріп жататын мейірімді кісі. Біздің бала кезімізде жайлауда, сол біз жүргенде бүкіл туыстарымыздың балалары жайлауда болады. Анамның туыстары, әкемнің ағасының, інісінің балалары деген сияқты, бәрі біздің жайлауда, біздің үйде болатын. Соның бәрін анам өз баласындай бауырына басып, бәрін ақыл кеңесін беріп, тәрбиесін беріп жататын. Бүкіл газет журнал біздің үйге келетін. Ол кезде енді бәріне міндеттеп жасыратын жазушыларға. Мен бала кезімде сол бүкіл газеттерді оқып өстік. Енді ол кезде социалистік Қазақстан дейді, қазір егемен Қазақстаннан бастап қазақ әдебиеті, Жұлдыз журналы, Жалын журналы, Мәдениет және тұрмыс журналы, қазір парасат болып отқан
Қазақстан әйелдер дейміз, толып жатқан жаңағы енді лениншіл жас ол жасыл ашқа жету кезде. Осы бүкіл газет журнал келіп тұратын, орысша қазақшасы. Үйде үлкен кітапхана болатын. Сол кітапханадан бүкіл кітаптың бәрін оқып тауыстым мен. Ол кітапты оқитын менің әкем мен анам болатын, әсіресе анам көп оқитын кітапты. Анаммен бірге оқып отырып кітап оқып, осы кітап көркем әдебиет оқуға бізді баулып өсірді. Сонда жаңағы айтады ғой, өзі дінде де исламда да айтады. Егер де балаң тәрбиеленген кезде алдымен өзің жаса дейді. Соған қарап өзің істесең, балаң саған қарап өседі дейді. Сол ата-анамыз егер қарапайым қызметкер болса да, сол үлкен журналдарды, жаңа жұлдыз журналдарын, жалын журналдарын немесе көркем әдебиетті оқып отырмаса, біз де мындай деңгейге жетпейтін едік. Мен әдебиетші болуыма ол кісілердің ата-анамның, менің әжемнің, әжелерімнің, екі әжемнің тәрбиесін көрдім. Әкемнің шешесін, анамның шешесін. Сол үлкен апа дейтініміз ол кісілерді, сол апаларымыздың, әжелеріміздің тәрбиесі болмаса, біз осы деңгейге жетпес едік деп ойлаймын. Әкем айттым, жаңа әкем аңшы болды. Мен бала кезімде маған мен айтатын, сен бұл домбыра тартат, домбырасын тартып жүре берсін деп көрмесе, мен жаңағы аңға етіп апаратын, бірақ соған ештеңе шықпайтын көргеннен кейін көп ете қоймайтын. Соған ішінен алып жазған өлеңім ғой енді, мен қолымнан ештеңе келмеді ау деп. Әкеме деген өлең. Әке, сенің жолыңды қуалмадым, қыран баптап жүректі суармадым, қан сонарда қасыңа серік болып таңсәріден ілесіп шыға алмадым, ат жаратып бәйгеге шаба алмадым, үмітіңнің алауын жаға алмадым, жыртығыңа жамау боп жама алмадым, мылтығыңның тілін де таба алмадым, палуан болып күресті жеңе алмадым, маған ондай қонбады бедел бағың, жолыңғандай табамын деп қиналушы ем, орындалмай жатқанда көп арманың, үйреттің бе білмеймін бекер бәрін, түйсінбедім даланың шекер дәмін, өзің құсап алыстан дүрбі салып жер танитын жағдайға жете алмадым, көрсететін жоқ қой деп ендерлігім, сен соққандай күн сайын сенделді ұлың, тым болмаса бойыма дармадау құралайды көзқатқан мергендігің, жандауыртқан жалғанай, жарықтығай болды мекен дарынсыз неғып бұлай деп жүргенде ұлыңа әкеңіздің қасиеті ақындық дарытты ғой. Солай өмір жалғады көшкемені, енді ойлама әкетай ештеңені, алты ұлыңның біреуі ақын болса әкеңіздің отының өшпегені. Енді анам жайлы өлең оқып берейін. Менің анам деген өлең. Осы өлеңнің ішінде бәрі бар анам туралы. Өсіріп ер жеткізген сегіз бала, әлемде менің шешем еңіз ғана, өңбірген өмірінде адалдығы, теңгелген көңілінде теңіз ғана, жүрген жоқ ізгілікті жиіп бекер, жұмыр жер жүрегіне сыйып кетер, маңдайдан құлынным деп сипағаны мәңгілік мәртебеңді биіктетер, кім білмес анашымның пейіріңген, жануының жаратылған мейірімнен, қазақтың келіні боп ғұмыр кешті аулақта сауық сайран сейіліңнен, сіңіріп тәрбиесін бай даланың, көрдік біз салт дәстүрден таймағанын, абысын ажыны мен татып әлі өткен жоқ алтын кесіп қайнағаның, жатса да ертелі кеш үйге адам кеп күтетін соның бәрін сыйладым деп, қонақты құт келгенде қарсы алумен ғұмыры дастарханын жинаған жоқ, ешкімге көрсеткен жоқ енжарлығын, құрметін оның көрмей кем қалдығым, барым деп түсінді әркез бала шағам, арым деп әлпештеді ақ жаулығын, о менің ақ ниеттім асқақ анам, дүниеде жақын жан жоқ басқа маған, ұяттың ұясы деп әр тал шашын басынан орамалын тастамаған, кішімен сөйлесетін баласым бай, туысқа жаны жомарт жанашырдай, аллаға сансыз мәрте шүкір еттім анадан туғаныма дәл осындай. Бұл кісілерге амандық тілеймін. Ата-анам бар кезде мен әрдайым сәбимін. Олардың аман жүрген кезінде, олар ортамызда жүрген кезде еш алаңсыз өмір сүремін. Өзім әке болсам да, өзім бүгін үш бала тәрбиелеп отырсам да, мен ата-анама қарайлап соларға ергелеп отырамын, солардан ақыл сұрап отырамын. Екеуі менің таусылмайтын ақылдың кені, әсіресе анам менің өте жанашыр адам, көп ақылын айтып отырады. Әкеміз де сол өмірді көрген көп, түйгені көп адамдар. Аман болсын деп тілеймін. Мына хабарларыңа сәттілік тілеймін. Осы ата-аналарды құрметтеп жатқандарыңа, себебі адамның алладан кейін ең жақыны, алла мен пайғамбардан кейін ең жақыны ата-анасы. Ата-анадан дүниеде, тіршілікте биік, ата-анадан үлкен ештеңе жоқ. Біз әрдайым ата-анамызды құрметтеуге тиіспіз. Ата-анамыздың бұл өмірден мұңаймай, жыламай, қиналмай өтуіне біз мүдделіміз, міндеттіміз. Егер де олар бұл өмірден қартайған шағында мұңайып өтетін болса, ол ұрпақтың мойнында мәңгілік қарыз болып қалар анық.